Ұлттық валюта мемлекеттіліктің маңызды атрибуттарының бірі. Сонымен бірге, бұл тиісті ұйымды қажет ететін өте күрделі экономикалық механизм. Сондықтан көптеген жағдайларда КСРО ыдырағаннан кейін жаңадан құрылған жаңа тәуелсіз мемлекеттер өздерінің ұлттық валюталарын тәуелсіз мемлекеттіліктің басқа атрибуттарына қарағанда әлдеқайда кеш енгізді. Өйткені бұған тыңғылықты дайындалу қажет болды. Содан кейін көпшілігі бізге жаңа ұлттық мемлекеттердің экономикасын реформалаудың ең қиын процесінде экономикалық байланыстарды сақтау тәсілі ретінде рубль аймағын сақтау керек деп сенді. Дәл осылай ойлаушылардың Қазақстанда да көп болғаны даусыз. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев атап өткендей, бастапқыда жаңа тәуелсіз мемлекеттер біртұтас валютада қалуға ниетті екендіктерін мәлімдеді. Кәсіпорындардың басым көпшілігі төлемдерді кеңестік рубльмен жүргізді. Өз валютасына кенеттен көшу барлығына жағымсыз салдарын тигізуі мүмкін болды. Сонымен бірге посткеңестік рубль аймағында үнемі келіспеушіліктер мен қарама-қайшылықтар болып тұратын. Қолма-қол ақшаның жетіспеушілігі жиі орын алатын. Ал кейде Қазақстан үкіметінің өкілдері жалақы мен зейнетақы қолма-қол ақшаны қағып алу үшін Мәскеуге баруға мәжбүр болатын. Сол кездегі жаңа Ресейде басқа республикалардың экономикалары Ресей экономикасы мен оның қаржы жүйесі үшін ауыртпалық болды деген пікір танымал болды. Сол себепті 1993 жылы 26 шілдеде Ресей өзінің аймақтық россиялық рублін құра отырып, рубль аймағынан шықты. Осыдан кейін бұрынғы КСРО-ның барлық аумағынан шыққан кеңестік рубльдер Қазақстанның экономикалық жүйесіне түсіп қалды. Бұл жағдай ақша массасының және инфляцияның күрт өсуіне түрткі болды. Тиісінше біздің ел үшін тез арада өздерінің ұлттық валюталарын жасаудан басқа жол болмады. Бұл тұрғыда ұлттық валюта ерекше символдық мәнге ие болады. Шын мәнінде ұлттық валютаны енгізу бұл тәуелсіз мемлекет болу жолындағы соңғы қадам. Бұл оқиғадан соң бұрынғы кеңестік мемлекеттікке оралу мүлдем мүмкін болмады. Осы анықтамадан кейін экономикалық саясат толығымен ұлттық деңгейге көшеді. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлттық валютаға көшу мәселесінде тактикалық кідіріс жасағаны өте маңызды. Ол бұған дайын болды. Бірақ Мәскеудің рубль аймағынан бас тарту туралы шешімі қабылданғанын күтті. 1993 жылы 1 қарашада Қазақстан алғаш рет елдің алтын валюта қоры жайындағы мәліметтерді жариялады. 2 қарашада рубль аймағынан кететіні туралы хабар берді. 12 қарашада тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының ұлттық валютасын енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Осы орайда ол былай деп жазды: осы тарихи оқиғаға байланысты отандастарыма үндеу жасай отырып, мен дәл осы сәттен бастап нағыз тәуелсіз мемлекет Қазақстанды қалыптастыру мен дамытудың жаңа шешуші кезеңі басталды деп айтамын. Әрине, бұл жағдай Қазақстан үшін тарихи сәт болды. Ұлттық валюта тәуелсіз экономикалық саясат жүргізуге мүмкіндік беретін факторларының бірі. Еуропалық одақта еуро аймақтың берген барлық зор мүмкіндіктеріне қарамастан, оның көптеген мүшелері ұлттық валюталарынан бас тартпағандары кездейсоқ емес. Мысалы, Польша, Чехия. Сонымен қатар еуроға ауысқан елдерде, мысалы Италияда немесе Грецияда, олар оны қолданудан бас тарту мүмкіндігі туралы жиі айтады. Рубльдерді теңгеге айырбастау 15 қарашада 8:00-де басталып, 20 қарашада 8:00-де аяқталды. Осыдан кейін тәуелсіз Қазақстан тарихында ұлттық валюта, теңге өзінің лайықты орнын алған жаңа кезең басталды. Ақша атауын таңдаудың символдық мәні зор болды. Кеңес үкіметі кезінде барлық 15 республиканың тілдеріндегі ақша атаулары банкноттарды жасау кезінде қолданылған. Түркі тілдес республикаларда валюта атаулары сом, манат және сомның басқа нұсқаларында қолданған. Манат Әзербайжан мен Түркменстанда, сондай-ақ Грузия республикасында қолданылған. Сом Қазақстанда, Қырғызстанда және Өзбекстанда, сондай-ақ Тәжікстанда пайдаланылған. Сом атауына келетін болсақ, бұл түріктің монетаға қатысты таза сөзінен шыққан сомның күміс немесе алтынның таза қорытпасынан жасалғандығын, оның құндылығын көрсету үшін осылай атаған. 11 ғасырдағы еңбектерінде атап өтті. Алтын Орда кезінде сом 200 грамдық күміс құйманың атауы болды. Теңге сөзінің өзі таңба атауынан шыққан. Ол түркі тілдес әлемде қолтаңбаны куәландыратын белгі деп аталды, және сонымен қатар ол белгілі бір тайпаның таңбасы болды. Таңба көшпелі мемлекет аумағы арқылы транзит кезінде тексерілген тауарларға қойылды. Мысалы, осыдан орыс тіліндегі кеден сөзі шығады. Қазақстандық валютаның атауы ретінде теңгені таңдау тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өте үлкен қадамы болды. Кейінірек ол бастапқыда алтын атауын қалағандығын жазғанымен,
нақ осы теңге атауын таңдау Еуразия орталығында көшпелі халықтардың мықты мемлекеттілігі қалыптасқан жерде стратегиялық маңызды орын алатын жаңа Қазақстан мемлекетінің орналасуымен үйлесімді болды.